Бул Габдуллин көчөсүндө орналаскан үйдүн ээси. Бул осы күнгө дейин колдонган газ үчүн бирде бир рет акы төлөмөгөн. Салдардан азыркы карызы 600 000 теңгеден астам. Себебин сурауга келген газ кызматкерлерине дөрөкү сөйлөп, үй ээси агрессивдүү аракетке барды. Азырчы? Жылым кеп турбар, кан ичпей таш. Ай сайын төлөп атырмын мен. Осы сәтте тұрғын өз наразылығын білдірді. Ал қызметкерлер берешегі 500 000 астам үйесіне газ құбырының жұмысына шектеу қойды. Ал бұл тұрғындар газ қызметкерлерінің келуіне дайын болмады. Мұндағы үйесінің көгілдір отын үшін төлену керек берешегі 300 000 теңгеден астам. Қарызы жөнде наурыз айынан бастап келген хабарламаға назар аудармаған. Ал газ қызметкерлері көгілдір отын беруді тоқтатамыз деген сәтте тағы 10 күн күте тұруын өтінді. Бір 10 күн берсін сұрап. Етіңіз екеумізді 30 мың алып деп отырған ғой. Бір нәрсені түсіндіңіз бе мен қарыз? Енді сіздерде бізде қарыз. Дұрыс түсініп отырмыз. Қанша қарыз бар? Міне. Қағаз келіп отыр бізге. 400 миллион қарыз. Сізде түсініп отырмыз, бізде түсініп. Халық 400 миллион қарыз. Біз енді әрқайсысын кешіре берсек не болады айтыңызшы? Бір 10 күн беріңізші, 10 күн сұрап. Түркістан қаласы мен облыста көгілдір отын үшін ақы төлемегендерге газ құбырын ажырату бойынша рейдтік іс-шаралар жүргізілуде. Рейд қыркүйек айына дейін жалғасады. Кейде тұрғындардың үйіне кіру мүмкін емес, себебі үй сыртында құлып тұрады дейді мамандар. Бүгінгі таңда Түркістан қаласында бізде 7800 абонент газға қарыз. Соның 15 мыңның ішінде тең жартысы деп есептесек болады. Қазіргі таңда әр абоненттің қарызы орташа есеппен алған кезде 250-300 мыңдай қарыздар бар. Түркістан қаласы бойынша 15 мың абоненттің 7800-ден астамы газға 441 миллион теңге қарыз. Ал облыс бойынша бұл сома бірнеше есеге жоғары. Қазтрансгаз аймақ компаниясының Түркістан қалалық филиал мамандары барлық тұрғындарды қолданған газ үшін төлем жасауға шақырады. Әйтпесе олар қарыздарды жауып қана қоймай, қайта қосылу мен сот шығындарын төлеуге мәжбүр болады, деді мамандар.